Баршаңызға қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Бүгін сіздермен кедей адамның мишлениясы және бай адамның ойлау жүйесімен және қалай ақшаны жұмсау туралы, қалай ақшаны жинау туралы ақпараттармен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көріңіз, сіз үшін өте пайдалы. Ал бастайық. Бірінші, кедей адамда қаржылық стратегия жоқ. Оның басты қағидасы тапқан ақшасын тезірек жаратып жібереді. Байлар болса, еңбекпен келген ақшаны жинағанды жақсы көреді. Ақша жоқ болса, мен қалай инвестиция жасаймын деген сөзді ұмытқан дұрыс. Себебі болашағын ойламаған адамда ғана ақша болмайды. Ақшаны көп тапқан емес, дұрыс жұмсаған адам ғана байлыққа кенеледі. Екінші, ақша бітсе уайымға салыну. Тұрмыстың билігі санаға жүріп тұрған шақта ақшасыз өмір сүру мүмкін емес. Дегенмен барлық нәрсенің кілті ақшада емес. Егер қалтаңызда көк түйін қалмай қалса, уайымдап қобалжудың қажеті жоқ. Себебі бұл әдетке айналып кетсе, сіз ақша бітсе болды, қарызға кіруге асығып тұрасыз. Ал қарызға көп байланған сайын сіздің байға деген құлшынысыңыз жоғалады. Әр тапқаныңызды қарызға берсеңіз, сіз қашан байыз. Үшінші, аз кірістен көп шығын жасамау. Шығынды есептеңіз. Себебі кіріс аз болса, немесе белгілі бір орташа көлемде болса, соған қарай икемделу керек. Адамдардың кедейлікке ұрынып қалатын тағы бір себебі осы. Олар көп шашылып, аз қаржы табады, кесебін жасамайды. Сондықтан кіріске қарай шығын жасаңыз. Жалқыға бір күн емес, бір ай өмір сүретініңізді ұмытпаңыз. Осы әдеттерден көрі ақша табудың қосымша жолын қарастырып, әлгіндей тірлікке кеткен уақытын одан да сол екінші жұмысқа кетірсек, басқаша нәтиже болатын еді. Қазақтың бай қуатты болуына ең бірінші кедергі болып отырған осы мәселе. Көбіміз шіркін, байып кетсем, беделді атақты болып кетсем, қымбат көлік алсам, жақсы киінсем деп, менен бақытты адам болмас еді дейміз. Кез келген адамды миллионер болуды, қаржылық сауаттылықты, ақша жинақтау жолдарын білгенді қалайды. Алайда әрекеттері үнемі сәтті бола бермейді. Адамдар қарапайым нәрселерге назар аудара қоймайды. Құрметті оқырмандар, сіздерге осы видео пайдалы болса, лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.